Жамбыл облысы Шу аудандық ішкі істер бөлімі ғимаратының маңдайына ілінген еліміздің көк туы әбден тозығы жетіп, аянышты халде тұра. Баршаның көкейінде ел мен жерге құрмет, мақтаныш сезімін туғызуы тиіс көк байрақтың шеттері өрім-өрім шығып, жыртылып кеткен. Көптің намысына тиіп, жігерін құм еткен бұл жайтты мекемеге күніне сан мәрте кіріп шығып жүрген полицейлердің ешқайсысы байқамаған болып шықты. Тозығы жеткен көк байраққа қатысты аудандық ішкі істер бөлімінің басшысы Ерлан Иманбаев тілшілерімізге қандай да бір түсініктеме беруден бас тарттым.